Таразда біреуге емес, бүтін бір ауылға ор қазылып жатыр. Бұл құмшақалдықтардың бас ауыртар басты мәселесінің бірін айналды. Өйткені елді мекенді жағалай қазылған жардан қауіп көп. Тұрғындар жер қазып, пайдасын көрген өндіріс орнының қауіпсіздікпен шаруасы мүлдем жоқ дейді. Екі ортада ел жүріп тұрудан қалу былай тұрсын, жазатайым жағдайдан әбден зәрезап болыпты. Бір қарағанға көрінісі канадалық каньонға көп келіңкірейді. Бірақ бұл табиғи шатқал емес, қолдан қазылған карьер. Дәл осы құздан құлап қазы тапқан жанда мертіккен мал да көп. Алайда ажалды апанға айналған аймақты айналдыра қоршауға ешкім құлықсыз деп өкпелі ел. Өзімнің інім қайтыс болған үш жерде. Әлі күнге дейін жүрегім ауырады. Ол халықты ойлайтын адам бар ма, жоқ па? Әкімдер де келеді, басқалар да келеді, әшейін көреді де кетеді. Тұрғындар ауылға таяқ тастам жерде тұрған карьер көптің көрін айналды деп күйінеді. Тереңдігі шамамен 7-8 қабатты ғимаратпен шамалас, ойға құлаған жағдай жиілеп кетті дейді. Кісі өлімімен аяқталған соңғы оқиғадан соң қадаға қылып, қоршау қолға алынғандай болыпты. Бірақ іс аяқсыз қалған. Осылай 10 жылдан бері тұрғанын көрген ел енді қанша адамның өлімін күту керек деп ашулы. Қанша адам өлу керек осы қоршаған? Қашан күтеміз? Адам құлаған тағы да күтіп отырма бұл азаматтар. Бұлар қайға қарап отыр? Неге бұларда жауапкершілік жоқ? Ал құрылыс материалын өндіретін серіктестік басшылары бұл мәселеден бейхабар емес. Бұл дау баз біреулердің байбалам салып бәлесін жағып қалу деп балайды. Көпке созбай қоршауды қайта қолға алатындарын айтады. А проблеме знаем уже. Бұл мәселені білеміз. Қоршауларды 1,5 жыл бұрын қойып бастағанбыз. Біраз бөлігіне бағаналар тұрғыздық. Бірақ тікен сымдарды жалғамадық. Тамыз айына дейін толық бітіреміз деп отырмыз. Айта кетейік, бұл карьер 76 гектар жерді алып жатыр. Серіктестік басшылары айнала емес, тек ауыл шетін қоршауға құлықты. Әзірге жар жағасында отырған ел жанын шүберекке түйіп отыруларына тура келеді. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.